2017 жылы 67 мыңнан астам адамға әкімшілік айыппұл салынып, оның 36,5% ғана өндірілген. Азаматтар бір айдың ішінде мемлекетке қарызын төлеуі тиіс. Ал борышкер қашып жүрсе, сот орындаушының шешімімен жауапқа тартылуы мүмкін. Енді кез келген қала тұрғынына төленбеген айыппұлын ұялы телефоннан жедел анықтауға болады. Тиісті ақпаратты арнайы сайттан көруге жағдай жасалған. Аймағымызда 2017 жылы 97 мыңға жуық құқық бұзушылық тіркелген. Онда салынған 1 миллиард теңге әкімшілік айыппұлдың 400 миллион теңгенің астамы ғана бұған дейін төленген. Қалған борышкерлер қарызын өтеуге асығар емес. Егер де азамат айыппұлын төлеп және ол есептен шығарылмаса, онда бірден құқықтық статистика басқармасына барып мәселені шешуге болады. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің облыстық филиалы адамдардың өзінің қарызы бар жоғын анықтау үшін арнайы сервиске кіруді ұсынады. Ол үшін ұялы телефондағы кез келген интернет құрылғысы арқылы kamkor.gov.kz сілтемесіне кіру қажет. Одан кейін өз айыппұлдарын жайлы біл терезесіне кіріп, жеке деректерді ен құжат нөмірі мен түрін толтырасыз. Одан соң төленбеген айыппұлдар болса, сол жөніндегі ақпарат береді. Елімізде борышкерлерді азайту мақсатында түрлі шараларда енгізілген. Егер борышкер 7 күннің ішінде айыппұлын төлесе, 50%, яғни 2 есе жеңілдік беріледі. Ал қарызы бар қазақстандықтар шетелге баратын кезінде, мемлекеттік қызметке тұратын жағдайда және автокөлікте есептен шығаратын болса, үлкен қиындықтар туындайды. Сондай-ақ борышкер бір айдың ішінде тиісті қарызын төлемесе, ол іс сот орындаушыларына жіберіліп, 2 айдан соң жазаға тартылуы да мүмкін. Прокурорлардың айтуынша, борышкерлер ғаламтор арқылы айыппұлын анықтап, жағдайды ушықтырмай жедел арада қарыздарынан құтылғаны дұрыс. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.